Siz bilesiz be? Әлемде ғалымдар ұзақ жылдар бойы зерттеп, бір қорытындыға келе алмаған тылсым құпияға толы қаншама жерлер бар. Ендеше сол жұмбақ ашылмаған тылсым мекендермен таныс болыңыз. Жын шайтандар мекені деп аталатын Бермуд үшбұрышы Флориданың оңтүстік бөлігі мен Пуэрто-Рико және Бермуд аралдарының 4 миллион шаршы километр жерді алып жатыр. Тіркелген ең танымал жағдайлардың бірі ол ақш әскери теңіз күштерінің 5 әскери ұшағының жоғалуы. 1945 жылы желтоқсан айында Avenger бомбалаушы торпедо тастағыш бөлімі еш хабарсыз жоғалды және 14 адамнан тұратын экипаж да хабарсыз кеткен. Іздеу барысында не ұшақ қалдықтары, не адам денелері табылмаған. Экипажбен байланыс үзілмес бұрын командир бөлімі Тейлор лейтенант түсініксіз жағдайлар мен навигациялық жабдықтардың жаңылысуын хабарлаған. Басқа ақпарат көздерінде командирдің "Біз суға еніп барамыз" деген хабарлауында мұхит бетінің аномальды өзгеруі айтылады. Іздеуге жіберілген ұшақ тобының ішіндегі Мартин Маринер де қайта оралмаған. Сонымен кемелер мен ұшақтардың электронды құралдарын істен шығып апатқа ұшырауына не себеп? Алымдар мұның шешімін әлі күнге дейін тапқан жоқ. Мадиди паркі туралы не білесіз? Боливияда Амазонка өзенінде өркениетті адамның аяғы тимеген орман бар. Бүкіл әлемдегі ботаниктер мен зоологтар планетаның ең үлкен қорығы Мадиди паркінде жануарлар мен өсімдіктердің барлық түрлерін зерттегісі келеді. Бірақ бұл ғажайып жерге бару мүмкін емес. Себебі ормандағы жануарлардан бастап өсімдіктерге дейін бәрі улы. Оларға қол тигізген адам не мүгедек болады, не өмірімен қоштасады. Жердің ең терең нүктесі Мариана шұңғымасында орналасқан. Оның тереңдігі 11022 метр. Мариана шұңғымасы өте аз зерттелген, құпияға толы шырақ әрі бүгінгі таңда анықталған ең терең жер. Оның ең түпкі нүктесі челленджер тұңғиық деп аталады. 2011 жылы ғалымдар 10994 метр тереңдікке жеткен. Бұл тереңдікте күн сәулесі мүлдем түспейтініне қарамастан 200-ден астам микроағзалар мен кішкентай тіршілік иелері табылған. Кейбір деректерге сүйенсек, шұңқырдың тереңірек қараңғы жерінде адам баласы көрмеген қорқынышты құбыжық секілді жануарлар өмір сүреді екен. Зерттеушілер 1962 жылы Баб Аль-Мәнде бұғазында қызық жағдайға тап болады. Қабаттаса түйісіп жатқан жерорта теңізі мен Атлант мұхитының сулары бір-бірімен араласпайтыны мамандарды таң қалдырды. Бүгінде ғалымдарымыз бұл табиғи құбылыстың сырын аша алмай отыр. Бір топ ғалымдар екі теңіздің қосылмауына физикалық күштер де әсер етіп отыр дегенді айтады. Десе де бұл тұжырым нақты әрі дәлелді емес. Сондықтан табиғат ананың тағы бір жұмбағы шешусіз қалып отыр. Ал Қазақстандағы ең тылсым көлдердің бірі Қарағанды облысы Қарқаралы қаласына жақын жерде орналасқан Шайтан көл. Ғалымдар қанша тырысса да әлі күнге дейін көлдің тереңдігін біле алмай дал. Өйткені аты ғана емес, заты да талай тылсым мен жұмбаққа арқау болған Шайтан көлде адам түйсігі түсініп болмас қаншама сыр жатыр.